Татарстанда 47 ауыл юққа шығарылашақ ауыллар есімлігіне кіртілген. Татарстан Дәулет Советінің Дәулет Құрылышы һәм Жерлі Үзедәрі комитеті отырышында әне шундай сонлар яңғырады. Ауыллар бітуіні нешек тұқтатырға? Эфирда тояуының ұқтасы тапшыруы. Есенімсіз. Хәлі кеш мұхтарым қынақлар, алда яңғыраған фикірге қарашығызны темелер ұшада жеткері аласыз. Яшілге басып келеш өгізіні, қызылға басып келеш мәуігізіні, ақ нейтралитет белгісі. Бірінші сұрауыны, Рафаэль әфенді, сізге беру дүрісірек боладыр. Мына бүгін күнде Татарстанда юғалу қорқынышы болған тағын көп мұ ауылар бар? Бұнда сіз айттыңыз 47 ауыл тұрғындарына. Бәлкі алар, әгер санап кетсең, алардың саны көбірек. 400-500 ауыл шамасы. Хәтті шулай. Аларда 10-15 кіші яши. Бұл бітәлі мұна сіздің әйткен сан, мұна реестр. Ол бір кішіде яшемеген ауылар. 47 ауыл бір кішіде яшемеген. Алар бітәлі бітісі белгілі түген. Әлі мұна алар реестрге кірмеген кіші яшемей тұрған ауылар бар. Рәміс әфенді. Сізді әлбетті аңдылар йоқтыр? Мен өзім бұй яқтан енді ғырылық мен айта алам. Нешіктір 27 ел ешу дәуірінде Қайбеш районында ауылар бітмәді. Әмін әкім бір ауыл мисалында айта алам. Бітті, мен ол вақыт ешірек едім енді. Ол вақытта Дәулет Советінде как раз Азнақай районынан шыққан район башлығы шлейдіре. Шушылай документлар әзірілерге, бітірге, әуінді район жерлігінен башлана, ауыл жерлігінен башлана, район жерлігі білен дәуім еті, әм Дәулет Советіні әзірілер берге тиеш біз. Оның логикасы шулай. Міне бір ауыл бітіп келе, Рус ауыл енді ол бітіресейді. Әнәз Гатуфеш бұғайынды ол. Йоқ, қаушама, әнім. Сен еш әлі, нек бітіресе аң деді. Міне қайда 27 ел ұзды, бір ер салынды шул ауылда, екіншесі салынып ята, неше кіші жер аларға ерей. Демек ке, шыннапта ұлы кішілерінің жерге тартылуы, жеріне яратуы, құрмет етуі міне шында шағылды. Демек ошықмасқа керек, дендір мезгілдегін әгер кіші ешемейкен? Шексіз ауылларды бітерге ошықмасқа керек. Ауылыны бітіру, ол негізіні бітіру білен тәңгел келеді бөлемейін. Мен әйтәсім келе, бір кішіге де ол ұртта кіші ешемесе де негізіні бітірмеске тұрышырға. Хәм шул есептен енді зұррақ масштабта ауылыны бітірмеске тұрышырға. Ауылға барбір кімдір әйленіп қайташақ, ауыл бітмейшек, бітірге тұрышмасқа керек. Мен Азнақай районы дегешті, мен шул вақыт баласы, мен шул Әнәс Хатуф шүшіліген вақытларда, мен шуны айтасым келе, нендейдір бір политика болданда, мәселен, оқуыны бітіргештін, бүтін оқушылар қолды ауылда, колхозда енді ол вақытта. Қызлар сыйыр сауды, егітлер механизатор болып шүшілерділер, белгілі ол вақытта қоршы келушілер көп болды. Көп балаларының язмышы білен ойнайлар, әрхәлде біздің язмыш білен ойнайдылар енді ол вақытта. Мен Шалпы ауылынан ол вақытта шул біздің білен эксперимент еді енді бұл дұрысын айткенде. Хәм енді білесіз бі, мені қазір мен оңнайым. Хәм бұл дұрыс политика болған. Шынки олар, мәселен, язмышы білен ойнау-ойнау, әмә шул язмы, шул егітлер, шул қызлар бірге үйленішіп, мәселен, ауылда қолдылар. Хәм мені ол ауылларыны бүгін шулар тұта. Әрхәлді мен ақолса, менім әйтәсім келе, бек ауылларда көп ерім, өзімді ауыл қызы болары ғайма. Тегі біте дейбіз, әмі мен ауыл ауылларыны соқлап қалу, ол біздің ауыл кішісінден ғына тұрмай. Ауыл кішісі әлбәтті, оның әнесі, әтесі, мәселен, өстіре екен аны ауылыны ярат деп, ол ауылыны ярата, әмі дәттігі шәхәрге бар бір қызыға шығып кетә, шулай бетімді. Я болмаса, хүнәр аларға хәм шында қала. Міне, нендейдір бір шындай итәргіш керек, міне, шул йыллардағы сыман, міне, сіз әйткен йыллардағы сыман, нендейдір бір итәргіш керек, мен қоса ауылларын соқлап қалар үшін. Рахмет, Нәжет ау, бүгінгі күнде аңды итәргішлер бар ма? Міне, ол уақытта шында кардинал рәуіште алып барғанлар саясатын, ема? Шындапта, біз енді бүгін ол йылларда жоғалған ауылдардың президентін іздеп қана отыруда түгіл, міне, бүгін болғандарын жоғалтпау тұрғанда ойларға тиісіз. Ол бөйтені ауыл нәрсе, жоққа шыға, аның фирмасы бітсе, мәктебі бітсе, садигі бітсе, ауыл жоғалуға душар бола тұрған бола. Шоңара көремі бір әлі 8 жыл, 9 жылық күні де біздің әр бір ауылда 2 бала болса да садигіні ішлетедірек біз. 3 бала оқушы болса ауылда мәктебіні ішлетедірек. Әр жан бойынша финансеріне көші, ол енді олар ұл мәктеплеріне садир айтып, бұл ма арқасында ұл мәктеплер ябылды, и шынықтан балалар кетті енді күрші ауылларға, әм Мәктеп бүтті бірінші адым көбік бүтінде ауылында шылай бет. Итаған енді мені Лейсеннің сізін қуатлап күн айтасым келе, шынынапта біз бұл сұрауына өзі біздің министерстволар, әм республикаға да шыға біздің өзі біздің тәқтимлер білен, бет шынынапта ауылларда урам-урам ешлер үшін жұрттар салынды, сонды программалар бар е.
Оның бетінде 14 саласын екен, олай 20 кіші деген сөз. 20 кіші таған 2 бала апайта екен, 40 кіші бұлай. Оның барса да қолмаса да, 10% қолса да, ауылының келешегі бар деген сөз. Мұны шушы программаларға кері қойтыра керек деген фикірді қоламын. Айтасым келе, менім шол, бұл істен келе тұрған саясетінің нәтижесі. Соңғы 20 ел ішіндегіне де, Россияда, білесіз ме, 23 мың ауыл бүтінне юққа шыққан. Қызғанышқа қаршы, біз Россия составында ешәуші республика боларақ, біздің де бұлай бір шеттәті өтмәді. Мұны айтып кетілді, ол 800-ге яқын ауыл бүгінгі күнде, 800-ге яқын ауылда Татарстанда, оннан да кемірек кіші еші. Аларының язмышы қыл үстінде тұра. Әгер де бүгін үстен келген саясет өзгермесе ауылдарға қарата, әгер де ауылда іш болмаса, ешілеріні қалдырып болмай. Ең бірінші шыратта ауылларыны ішлейті. Анысы қайсыдыр көлемде бізді әлі ауылларының өздерінен де тұра. Бүгінгі күнде қайсығына районға барып кірме, анда хүнершілер бар, барлыққа келе. Шүкір Татарстанда хәлләр әлі ол қадар өк аянышты өгіл. Хәр ауыл өзіне көре, хәр районда кооперативлар болса, хәм де іш болса, ешлер қола. Әмі ләкін, біз енді ешлерін әзіреккіне жіңілге көндірдік. Чынки көре ол. Аның класташы шәһәрден машинаға отырып қайта екен, әйімі, бір неше ел ішінде. Ол не үшін фирмада әшіліп ерсін? Кім әйткенде 6-7 мінге. Шолай бетін. Келісмей мүмкін түгілі. Видео коментария қора бұзық, онар дауам етірбіз. Расі тібәклеріне неше керек өзғият екен? Менім ұйымша, татар ауылларын сақлап қалының ең біріншісі, енді татар тілімізді, туған тілімізді сақлап қалу деп ойлаймын. Екінші мәселе, біздің еш буыны, ауыл тұрмышын, ондағы ішіне, ондағы мүмкіндіктеріне, һәм ауылыны яраттыру деп ойласым килә. Чөнки бала кеше, ауыл баласы яшьтән эшләп үсмәсә, ул инде шәһәр ягына койра башлаячак дип уйлыйм. Чөнки анда җиңел дип уйлыйлар. Өченче безнең сәбәптер дип әйтәсе килә. Ул инде шушында калган яшьләргә ничек тә ярдәм итү, хөкүмәт ярдәм булырга тиеш дип уйлыйм. Не дәрежеде келешеді, Сүлей бабай? Сізге не дәрежеде яқын? Пәнер әуі мұнда бір қақлы сөздер айтты. Сынап та аның сөздерінен шығып, мұна мұнда ебір айтырғам кен, біздің 70-ші елларда, біздің Тереде башланды оқтан шықларында, атларының жоғалуы, ғұрыф ғадәтлерінің жоғалуы, мұна шүл тілі бізді бейті әбетір, ойынлар жоққа шықты балалар арасында, мұна нендей дертегі үлкенлеріне құрмәт ету кеме башланды мұна шүндей вақытлар. Мен шушыларында адамда көрем негізінде. Біздің, мен өзім үш мектепте оқыдым бір шушы 70-ші елдардағына. Менім білен орлашқан үш мектептен, үш ауылдан балалар келіп оқыды. Мешті ауылынан, Бішкөмеш ауылынан, хәм Алмата деген ауылдан оқыдылар балалар. Бүгін күнде шушы ауылдар юқ. Міне біз әйтә, біз оғашыны өстірі үшін көп уақыт керек, тіртеге сен сен оғаш болсын үшін. Дәке міне мен қойтып қарадым Бішкөмеш ауылын, ондан бір нәрсе де көріп болмай. Ондан негіз де юқ, оғаш та юқ, өлеңіне отырғанда, кепкен өлеңіне. Міне шуға көре бик тез жоғалту. Жоғалтмас үшін енді мінде Нәжет аға айтқан сөздеріне тыңдара керек. Жоғалту бик жеңіл. Тағын нешек ауылыны тұрғызу, тірнәкләндіру юллары бар. Мұның тұрында сөйлесу біздің дауам етірбіз рекламадан соң. Татарстан Яңа ғасыр каналында тояну нұқтасы тапшыруы біз дауам етебіз. Ауылар біту проблемасын бүгін көтердік. Шешек атушы ауылар да бар бетлесі. Қалай бет? Сен ауылдарды көп көресің. Әйе, мына біз бетінде шаңсуға біз ферма бітті, іш бітті, аннан мәктеп бітті. Мына теге колхоз лашу бітті, колхоз бітті, ауыл бітті деп. Әмі мәселен, Шиттібектегі татар ауылларында олар оны сезмеді де. Не үшін? Чөнки оларның өз ішләре бар еді. Сіз менің біле барығызда келешірсіз. Мәселен, олар ішмәкерлік білен енді әлі қашаннан шұғылләне. Бізді бит әлі ол яңа кіре башлады, не қызғаныш. Біз міне нешіктер өрнек алып бүтән жерлерден бізді ол сирек Татарстанда қарқалды. Хәзір соңғы елларда нықлап кіре башлады енді. Әміне Шиттібеклерді, олар әлігіліктен, бабаларынан келген қынарларын тошламаған. Шулық хәм енді білесіз мен ендейдір заманлашу бар оларда. Міне замана нәрсені тәләп ете, олар шуны үстіре. Кімдір нәрсе сұрай, шуны үстіре. Нише біздің Татарстанда шулай түгіл, мен шуны аңнамайм. Мен бір нәрсе айтасым келеді ағым, дәулет ярдәмі турында сөз болды. Бізде дәулет ярдәмі бар.
Бізде 22 хамда тағында көбірек программалар бар, түрлі программалар. Түрлі ғасырысын келсе, ферма төзірге бізде дәулет ердемі бар. Нәсілі түрлі ғаласын екен, дәулет шыннан да ердем еті. Екінші яғы бар қағаз бұтқасы. Анда қызғанышқа қаршы, міне ол кіші өз проблемалары білен бір өзі қала. Анарға ердем итерге тиешілі ұйышмалар, шолық район ауыл қожалығы идарәлері, шолық ауыл жерліклері. Қызғанышқа қаршы, аның проблемысыннан шетләшәлер, әм бұ бір кішіге бек ауыр бола. Кредит алса, аны түлі ұташламалы кредит. Аннан сыңыл ері-ері де қол сілтей башлы, әйімі. Қызғанышқа қаршы, міне бұ программаларыны аңлатып беруші. Ұйышмалар бүгін ол әйбірден әзірек кіне шетләші. Бізге нендейдір бір аның системасы болырға тиеш. Мен тірлік асырарға тілейм екен, аңа нендейдір ерден болырға тиеш. Ғадилләштірге керек дейсізінде, сіз шыша системасы алмай. Бір кіші тірлік асырап, бір кіші аны жетіштіріп, бір кіші сатып, ол аны ерей алмай ол. Аның қайбірлер құлсын кей. Камиля бай, оңладық, ерей мисалы. Бұл шырақта, Камиля Қайсыдыр ауылда, қайсыдыр кіші, сарай сала башлаған, зұр ғына сарайы. Бізің бетінде мені сыйырлар саны бойынша, 5 сыйыр программысы, 8 сыйыр программысы бар. Әйдәлі жаным, 5 сыйыр программысы тұрында ешіттің місін, аңғар 20 мін сұм ақша бөліп берілі. Әйдәлі шыл программа кірге риза місін, қайсы бір крестьянин, ол енді мені сақлана, сағая, кірмейм, әлден әрседі мені, юғ енді мені көршігізді, көрдігіз мі сіз матурғын әшіліп яталар? Шушыла еттіріп, үзіліп табып, мүмкін қадар, мәғлімет бар, енді тігіл айда селебіз, қалық жиынында да селебіз. Бүгінгісі күнде мені біздің район месалында тұрысы білен әйті алам, бұл үшілі, бұл Біз енді оларыны ұзған, бұй етапны ұзған, тегі бюрократияға насыл тап қалдырасын келмей. Лейсене, сізің сөйлігілерге келгенде, бұл сөйлеу, мен аңлиминданы, ол Шуаш Республикасындағы, Пенза үлкесіндегі, әм башқа ауылларыны. Уклад жизни, рус тілінде шулай аңғыры, әйдегіз бізден тотарша, тұрмыш рәуші деп атығынды. Олар совет заманында да шын колхоза таянмадылар. Олар хүнершілер болдылар, олар кесіпчілер болдылар. Олар патша вақтында да шулай болған. Біз бізіне ғайыплерге мемінда, нишілетерге, біз шындылар енді көмекліліке, көмек құжалықлылыққа таянған. Хәзір енді 70 жыл, 100 жыл бұйына ешеген рәуішіні тізгіне өзгертесі қиын. Әкірінгіне бара, онсысы да бара. Әмі ләкен олар артынан шауып болмай, мені біздің күрші Шуаш Республикасында шығырдан, ұрмай ауылары, бізге енеше ұрынып тұралар алар. Әй олар ит білен шығылене. Шул итіне біталар қоян, бізден сатып алалар алар, әлі қойдан түгіл. Әйім сабыл мұнса әлбетті аңлашыла, біз мұна бүгін себеплерге түшінәсі біз келейім. Нінде себеплер ұрқасында шынды әл келіп шыға біздің ауылларда, біздің республикамызда. Әлбетті специализация деген әйбір керек. Мұна ұрмайлар әйтәсіп шығырданлар саты, алар ит біле шығырләне. Алар мұна ұрмайда да шығырданда бұл, алардың жерлері ек. Мәселен, ұрмайда Тукай ауылынан да 500-600 гектар жергені. Жерлері ек. Әлінде сатып, оларға тілеген кішілерде ол алмай, анда оларда көбісінше шығар бе? Егерде қорасағыз, Россияда ауыл қожалығы белгіленішінде 200 миллион гектар жер бар, әйімі. Оның сүру жерлері 100 миллионнан артық. Әмі ләкен аның бет яртсығына пайдалынылар бүгін күнде. Россия бойынша әгерді біз алсақ, 15-ші ел мәғлуметлеріне қорағанда 134 мүн ауылар бар деп есәпленген болса, ол уақытта ұқшан соға башладылар, күнге 3 ауыл юққа шыға деп. Сіз көз алығы кетір аласын, бұны дәрежді мүмкін сонлар бірінші елден қорағанда, әмі? Әйкінші елден қорасын, ғалимлер фикірінше, сұңғы 100 елда Татарстанымызда біздің 1300-ден алып 1400-ге қадар ауыл юққа шыққан. Нәжді біз сізге... Тұрында мәгілімдер кетірілі, юққа шыққан ауылар. Мені қазір біз себеплерге әйленіп қойтыр, біз шылай юққа шыққан ауылар бойынша Ознақай районы ең бірінші шы оларыны түшініп, шы себеплерін ошықлап шығарған, шылар тұрына кетіп шығарған районарының бір себет. Хәм себеплеріні табы алдығыз мұны, бүтін ауылларында бірләштірген түп ненде себеплер бар? Себеплері түрлейінде, мұнда енді көпшілік себеплер, наверное, халықның өсіш қамтылуы, хәм енді культура қамтылуы. Зор шәһәрләр түзілу, хим комбинатлар, КамАЗ, мына олар бит инде біздің бәлекей ауылларның кішілерін, мына ол бит башланды нәрседен, ауыл неде бір колхозда 5 ауыл, аның бірсі центральный,
узек. А қалғандар енді периферийді. Мына қазір давай бірлестіребіз даларыны, мына шушы центрға көшіребіз де, олар культура ошағы да бола, клуб та бүтін нәрсеге централизуй. А халықты бір орыннан қозғатасың екен, ол қоя барып түше, оны бір кім білмей. Мына шулай тұрып біз халықты қозғаттық, біз тілеген әй бір келіп шықмады. Мына енді біз бұл действительно өзіміздің районның ауылларын барладық, 70-тан артық жоғалған ауыл шо совет шырында. Шоның енді 36-сына біз материал туплай алдық. Мына бүтін халықлар 2007 жылында біздің башланғаны, мына шуша кітапны біргелеп жиып шығарып, һәм енді біз шундай көрдік, действительно мына түп шағанақлары шушынан башланған деп ойладық енді. Аннан соң енді шушы уақытта Ақ Қалфақ жәмғиеті де, бүтін жәмғиеттер де, біздің ветеранлар ұйымы, библиотекарлар, оқытушылар, бүтін халық. Мына бір кітапны шығарудан біздің актив ішлеушілер 200-ден артық кіші қатынашты, бұл енді бірге ішлеушілер. Бүтін халықтан жиылған материал бұл біз шығардық. Әм енді сондай енді шул ауылының картасын түздік. Сонда яшаған кісілердің бойынша, қатерлері бойынша. Һәм сонда болған кісілерден информация алып шушы кітапқа кірдік. Ол бик тарихи мотор кітап келіп шықты. Һәм енді оның мына тарихи өзіншелігі нәрседен шығар. Біздің жоғалып көп кісілер кеткен, ауылларын ташлап кеткен кісілер, олардың бит ата бабалары шушы жерлікте зияратта қалдылар. Әйе, бұл айрым зор мәселе шынында. Мына шоңарға енді оларға қайтып, балаларын алып қайтып, ұнықларын алып қайтып, мына біз оларны жиябыз, мына шу ауыл күндері өткеріп, Ақ Қалфақ жәмғиетлерімен бірлікте енді мына оларын алып қайтып, қазір шушы зияратларға жүздері бұрдық. Конечно, мында айтып қана бітірем, ғафу етіңіз енді. Конечно, мында біздің оларның өздерінен әлден жерден болмаса, ну, уже оның ұнығы түп жұртының түп негізінен қойда екенін біліп қала. Әмірс келешекте қойтырларды. Ең көп ауылларын жоғалтқан районлар арасында, мына мен қорап шықтым мақсыл сәйімі, Азнақай районына түгіл, ең түгі аянышылы хәлілер Әлмәт районында, Түбен қамында, аларының сәбәплерін сіз әйттіңіз. Әм тағын бір сәбәбі бар, тағын бір сәбәбі бар, Әгірші районының ғын алайық әйімі. Ең көп ауылларын жоғалтқан районлар арасында Әгірші районы бүгін. Не үшін? Чүнки қайшандыр көп түгі нелер мен нәрселер білән келген инвестор. Бір видео язма қора бұзық әлі бұн нәқміне түбән камыға қағылышылы оның тересінде юғала барған оғылар қаққында. Айдегіз қора бұзық әнәр дауам етір біз. 2010 жылда түбән камы сәнәғат комплексі үшілі башлағаш түбән камы районы олан оғыларын, Тукай районы Мартыш оғыларын көшіру бойынша республика тарафынан программы қабыл етілді. Мартыш оғылың комплексінің санитар сақлау зонасына кіру сәбәплі көшіну үшілері бара. Бүгінгі күнге 93 қожалық тулысы білен өзлеріне тиешілі компенсация қам фатирлар алып көшінділер. Аларының юртлары қам қожалықлары Татарстан президенті қаршындағы дәулет тұрақ фонды белгілеген падрат ұйышмасы ердемі білен сөтіліп юғы етілді. 2014 жылдан қарбір қожалыққа бұтайы тарафынан бәйеленген сумы негізінде компенсация қам тұрақ беріле башлады. Компенсациялар сумысы қар қожалықының юрт жері, жер кешерлігінің бәйеленген сумыларынан тұрады. Мартыш ауылында 105 қожалықның 12-сі компенсация сумысы білен риза болмау себепле ауылда яшайлар әлі. Міне бір жақтан қарағанда ол зауытлар өсішін тоқтатып та бұл бет құрметлі жәмәғат шолай бет енді бұл тұрмыш тәләбі кебік. Екінші жақтан қарағанда әлбетте біз оны бір маңа қарсы келе аламыз. Урбанизацияны біз ғана ойлап шығарған бір түрлі. Екінші жақтан қарағанда яры оларға фатирлар бергендер, ярдәм еткендер. Олардан 3 километр жырақта орналасқан екінші ауылда бүгін яшап жатырлар. Онда нәрседер өсіруден де пайда жоқ. Оның орманы да енді қазір шәһәрдегі қарағанда зиянлырақ шулай бет. Камила бүгін нәрсе сөйлей бастадық Әгіршідегі. Инвесторлар турында айтасым келе. Мына Әгірші конкрет мисал мәселен. Инвестор келді, моторын айттырып ішілей башладылар. Бик көп техника келді. Район шул қадәртегі рухланып ішілей башлады. Әмі ләкен қызғаныш мына соңғы уақытларда олар мұйыннан борышқа батырды. Һәм ауылларының бір нінде келешегі көрінмей. Әміне бет-бет инвестор білен инвестор арасында бек зор айырма бар. Мына қайбірлері бүгінгі күнде ауылларға бүтін бұрылдылар.
бірнінде ердәм етмейлер, мұна шулы әгерже районында бүгінгі күнді қожалықлар 1 миллиард 650 миллион бұрышқа, бұрышлы. Олар аны қойшан төлі бітіре ешеклерді, әм қойшан қызмет хақы төлі ешеклер. Шын, ауылардан шуңа көре, ауылар тарала шуңа көре, іші де юға, аның қызмет хақы да юға, ол нешік ешесін кіші, еш кіші. Аның перспективісі болырға тиеш. Теге оңайлықларығына түгел, бүгін ешлеріне, теге юллар электричті білен, башқа нәрселер білен, ғана қызық сындырып болмай. Бүгін перспективі болырға тиеш ауылда. Рахмет, Виктор. Ия, Лей Бабай. Мен интернет-телеген едім, мына бұл кітапны қарағанда, екі бірге ектібар еттім. Әгірже хәм Ақтаныш районларынан ең көп ауылар жұққа шыққандар. Мұның себебі әлбетте мына мында тілге алынды, Түбән қамы есі түзілу, хәм анда бұл вақиға шырында өз мектепті оқидерік, бұл тарихыны хәтірлейбіз. Бүк көп ауылар су астында қалды, зияратлар қалды, мына зиярат деген сөз шықты, хәм зияратларының көбісін олаштырған олаштырдылар, олаштырмағандардың табыттары су үстіне қалқып шықты. Бұл бик зор әфет болды. Ол ауылларының халқын тараттылар. Қойсы Түбән қамыға кетті, қойсы ауылларға, біздің ауылларға да келді. Бұл несе деген сөз? Бұл ауылының, чиста ауылының башқа ауыл құлқы келіп кірді деген сөз. Башқа құлық келіп қатнашып кіру, бұл шылай ұқ ауылының ғұрып ғадетін өзгерті, ауылының мұна нендейдер теге дини үстіліне де, бәлкі өлді шынапта дини үстілікте болырам кен, қолған нендейдер ауылдан, нендейдер бұзық көңілі кішілер келіп ұрлашты ойласан, мұна ауылының бәтуіне бұл шулай бір себептерін бір себебі білемін. Әлібе ұбай, әміне нендей бізге енді әлбетте бүгінгі тапсырубыз, нендей шешу жолдарын көребізсің, Рафаэль абай, мына шушы проблема нендей шешу жолдары? Вот мұндай айтып кеттілер енді. Мына себептерден келгенде мына біздің бір матур сөзіміз бар, оптимизация. Мына оптимизацияны, мына шул оптимизация саясатын баш тартырға керек. Мына бит енді оптимизация саясаты башланды бүгінгі күнге түгел. Бұл башланды енді 40-шы жылдар ахырында, 50-шы жылдар башында. Мына шул вақытта енді бик көп ауылға колхоздар ірілендірілділер. Мына шул вақытта енді колхоздарын бірлестіру вақытында бик көп ауылдар юкка чыкты, чөнки алар перспективаларын югалттылар. Әлбәттә, Хрущев чорында перспективасы булмаган авыллардын саны артты. Әлбәттә, ауылда мына әйттер производство булырга тиеш. Производство бит әле күп укулатлы булырга тиеш түгел. Безнең бит инде фермерлар шөгыльләнә, тирлектә үстерә, ашлыкта иге һәммәсен эшли. Ә бит башка илләрдә алай түгел. Мен қалса кішінің өзімнен де тұра, аннан соң ауыл халқының. Мәселен, мына мен білем шундай бір ауылны, 50 үйлік ауыл енді олай ма, біздің Татарстанда. Башта башлангыч мектебі бары яптылар, мына білмей қалды, мына бұл оптимизация деген сөзден айма. Шуннан соң білмей қалдылар, нешіктер мына шуннан шыққан шәхсілер білмей қалды аны. Ол бит кішіден де тұра. Аннан соң клубын ябырға маташқанлар, шул шәхсілер іштіп алды, электіріп алдылар да шул моментта шалтыратып, шул моментта дүбіртеп қайтып, қазір көтеріліп, теге клубны қалдырдылар. Демек, ол кішінің өзімнен де тұра. Шулай бейтараф болмасқа, бейтараф болмалық. Ол біздің, хәр бірі біздің өзімнен, өзімізден тұра. Біз хәр бірі біз ауылдан шыққан. Өзіңнің ауылың тұрында. Нендедір бірер, не болса, мәселен, теге қорқыныш хабар болса, мен ақ олса, бейтарафлық болмасқа тиеш. Рахмет, бүгін біз көтерілерге тиеш. Нәжет абай, мына шешу юлларына келгенде енді ауылларны тірнәкләндіруде, тұрғызуда нәрсе тояну нұқтасы болырға тиеш? Мен өзім мында мына айтып өткенше жетекшіліктің өзінің ролі ең бәйелі зор рөл жетекшіден тұра. Жетекші, әгер дайынды ішіне бұлдырауын деп башылы екен, ана барып шыға. Әміндайыны халықтың, ауыл халқының ана енді көтеріп алып, біргеліп ішлерге тұрышуы. Но, бар шынды ауыллар, бітерге тиіштіп қоралған ауыллар, мен аны бармақланда санырған 6-7 ауыл бізді барлығы. Но, ол ауылларда қазір бүгін юрт салыға ұрын жетмейді. Міне, шыннан шыққан халық кері қайтып, шушы ауыллар юрт сала. Міне, марға біздің жетекшілік енді оңай қарап, жер ұрын үшестікларын үлгітіне деп айтамын, мен ердем етелерді. Мен әйтірем, мәшітлерінің үрілінде, мен ауылларын сақылауда, енді мәктеп бойынша біз әйтіп өттік, енді садиклар бойынша, оларына бары бір бала болса да садикшілерге тиеш, үш бала болса да мәктеп ішілерге тиеш ауылының, әм ауылының мәшіті болуға тиеш. Хейшіксіз, келішмен үйін төл, мәшітлер бұшылай ұтмақ. Ешілер 100 біле бұрылды, ауылға бік көп ешілер 100 біле бұрылы.
уақытта, шын аптаның әзгіне болса да балалары бар екен, бүгінгі сәкінде біздің мысалда мен оптимизация бігі олай зиян кетірмеді, ол қайсы бір райындарда болғандар. Бір мектепіне ялғыш япқан едік біз, біздің қазірге қатлы үйрегі біз әрінің. Шул күннен берілі біргіне медпункт ябылмады. Демек біздің мәғариф, мәдәниет, сәлеметлік сақлау системісі, олар енді яқшы дәрежеге дәулеті біздің программалар шуңғар ішілі. Енді қазір юллар дейбіз. Түзіліп бітіп бара енді бүтін жерде юллар. Тұрақ, бұл мүхим мәселе. Россия программаларда, Татарстан программаларда шақ деген алға жібергенлер еді. Сыңғы вақытта біраз тұқты башылады ол. Бұл тұрақ түзу программасын хүшіксіз дәуам етіре керек. Шынки ол үртіні күтәріп бір кім бір қоя кет алмай. Тағын бір проблема, әгер де ішілей тұрған кішіге, ауылда ішілей тұрған кішіге, бүгінгі көбік, әйімі, шәһәрді ішләушінің ярты сынғына қызмет хақын төлегенде, бір нендей перспектива болмайшы. Қызғанышқа қаршы, ең төбен қызмет хақы ауылда. Түп фактор бір қошанда өзгермейді. Хәр кіші өз үлішін кіртсе, хәр кіші соңғы мезгілі қадар күрешсе, хүшісіз нендер нәтижеге ерішіп болашақ деген тілекте. Сау болашабыз, есен емен болығыз.